Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге Майра Сәтбекқызы, бүгін сіздермен сахарный соты дайындайтын боламыз. Яғни біздің игра кальмарадағы хит болып жатқан тәттілердің бірі. Корей елінің тәттісі осындай формасын жақсытайтын, және өте әдемі формада болып шығатын болады. Міндет түрде видеоны соңынан дейін қараңыздар, өйткені осы видеода біз кальмара ойынын ойнайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Сондай өте әдемі болып шығатын болады. Бізге ол үшін екі ағзат керек болады. Біріншісі біздің сахарымыз, екіншісі сода. Яғни 4 қасық сахарды қантымызды салып алып, үстіп ерігенше араластырамыз. Оттың астын міндетті түрде жай қойыңыздар, қатты шығып кетпесін. Осылай ерігеннен кейін біздің қасықтың ұшымен ғана содамызды салып, жақсылап араластыратын боламыз. Көбік болғанша араластырамыз. Неке осындай дайын болғаннан кейін біздің пергамент қағазына түсіріп алатын боламыз. Болмаса тарелкаға құйсаңыз да өз еркілеріңіз. Осылай мен бетін жайдым. Кішкене мен қалың болғанын қалаған жоқ. Осылай жайсаңыздар да өте әдемі болып шығады. Және де бізге домалақ темір кескіш қажет болады. Неке кішкене ғана 2-ақ минут қана қоятын боламыз. Содан кейін осындай темір домалақпен кесетін боламыз. Үстіп шетін басамыз, ортасына басқа рисунка салатын боламыз. Өз еркілеріңіз ортасына қандай жұлдызша, жүрек, қалай қойсаңыздар да болады. Мен осындай құстың бейнесін қойдым. Бұл да өте әдемі шықты мінекей. Бізде дайын болды, енді жан-жағын осылай қолдың көмегімен үстіп кесіп алатын боламыз. Неке өте жақсы, оңай ажырап жатыр. Енді ортасындағысын біз қазір инемен жасайтын боламыз. Міне біздің сахарная сота дайын болды. Енді игра кальмарадағы ойынды ойнап көретін боламыз. Иненің көмегімен осылай жан-жағын қырдым. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Неке менде алғашқы ойында ұтылып қалдым. Еткені мен ортасындағы суреті сындырып алдым. Мен онда да қайтпай тағы да біреусін жасап, екінші рет ойнап көрдім. Еткені менде біріншісі болмағандықтан екіншісінде сәтті аяқталады деген үмітемін. Сондықтан да біріншісінен сабақ алдым. Енді екіншісін өте керемет жасайтын боламын. Жан-жағын осылай қырып, жақсылап біздің суретімізді ажыратып алатын боламыз. Менде тек қана осы екінші қырған кезде тек қана тұмсық жағын көп қырмаппын. Тұмсық жағынан ғана қателік кетті. Кішкене ғана сынып қалды, ол іштен кетпес деген үміттемін. Сіздер де жасап көріңіздер, міндетті түрде. Видео сіздерге ұнаған болса, жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Тек қана жақсы-жақсы рецептерді шығаратын боламын. Неке осылай ажыратып алдым. Енді өте әдемі сәтті шықты екінші видеом. Тек қана осы бас жағы ғана кетіп қалды менде. Неке тұмсық жағы. Бұлай өте әдемі шыққан сияқты, я. Міндетті түрде сіздерде жасап көріңіздер. Өте қызық ойын екен. Маған қатты ұнады. Сіздермен болған келін Камайра Құлан. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.